Достар, бүгін біз Раянаның Паркке келдік. Паркке келдік, иә, суретке түсуге, виньеткаға түсуге. Сол класстастарымен, иә, мына класстастарымен. Ма, гүлдер, парк керемет болып тұр енді. Ощущение қалай, жақсы ма? Төртінші классты бітіріп жатырмын деп күшті болып жатыр ма? Видео. Түсіңдерші, мына класстастары, Раянаның подружкалары, иә. Кім аты? Айзере, Айкүл. Егіздер. Мұрет дегенде екеуміз соны айтқан ғой. Әмме кім жақсы дегенде. Ал қалай болып жатыр фотосессия, күшті болып жатыр ма? Класстастарыңмен қоштасасыңдар, ощущение қандай? Міне, Кәусар деген красавица, міне, қыздар виньеткаға түсіп жатыр, балдар. Міне, ата аналар, фотограф. Кәдімгі қимылдамай тұра тұрыңдар, мен суретке түсіп алайын. Міне, міне, суретке түсіріп жатыр фотограф. Күшті, Дарын. Міне, енді мына екінші несі. Ал, достар, біздің виньеткамыз бітті енді. Қызықтың бәрі енді басталды. Енді бастала ма? Кәусардың үйіне барамыз пикник жасауға. Не болады Кәусардың үйінде? Пикник. Пикник болады, иә, иә. Қызықтың бәрі. Топтар, скакалка, бүкілі бар. Иә, сендерге фотосессия ұнады ма? Иә. Ұнады ма? Сіздерге біздің видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Пока. Пока.